99 бен Ниваны утилизацияға өткізіп жібердік. Ол екеуі әбден тозды. Сосын атты сатып жібердік. Оның ақшасына Жигули алдық, пятерка. Оны келесі видеоларда көрсем. Қазір үйдеміз. Кеше түнде жаңбыр жауған біз жақа. Бүгін ауа райы осындай болып тұр. Ешкілер далада жайылып жүр. Міне ана жерде. Міне мыналар еркек бота мен ұрғашы бота. Мына екеуі баяғы екі қашар. Мына сол баяғы жетім қалған бұзау. Мына қашар тастап қойды. Біз оның қашқанын буаз екенін білмедік. Сөйтіп өткенде түнде тастап қойыпты. Қазір жағдайы жақсы. Мынау буаз емес. Бұлар қазір осы қораның ішінде жүр. Екі бота жептеуір өсіп қалды. Мына үшеуі бұл екеуінен қорқады. Бұлар қазір ана машбаян жеп жүр. Шөпте жейді. Бұлар осы кен қорада жүр. Қамалмайды. Далаға шығып отқан жоқ, далада шөп жоқ. Бұлар жейтін шөп жоқ. Бірақ ешкілерге шөп бар. Ешкілер жантақ жеп жүре береді. Бұлар жантақ жемейді. Бұлар күніге бір мезгіл жем жейді. Тарттырылған жүгері. Сиырларда бәрі. Мынау үндіктердің қонақтайтын орны. Осы жерге қонақтап жатыр.
мынау машбай, малдарға түсірген. Қазір бұны сиырлар мен түйелер жеп жатыр. Тауықтар қазір туып атқан жоқ. Олар қазір үндіктер барлығы бір мезгіл жем жеп жатыр. Тарттырылған жүгері сумен араластырып беріп жатырмыз. Ешкілер ана жүр. Мынау буаз ешкі. Бұл бір өзі үй жаққа келіп тұр. Олар жантақ жеп жатыр. Ешкілердің барлығы қашып кетті. Құдай қаласа енді. Көктемге жақын, көктемде туады. Жағаның барлығында мал жоқ. Тек біздің ешкілер ғана жайылып жүр. Құмға шығып атқан жоқ. Ешкілердің жағдайы болса Қытайға жоғалып кетті. Оның қайда кеткенін таппай қалдық. Қазір енді алапармен көчіп қалды. Ұрға жейді. Көчік пен алапар. Мінекей мына біздің жол. Анау шеткейде біз тұрамыз. Мына екі үйдің адамдары көшіп кеткен. Қазір бұл жерде біз ғана тұрамыз. Мына жер ауылдың көкпар өтетін алаңы. Алдын құмның үстінде еді. Қазір осы жерге ауысқан. Мынау ауылға баратын жол. 4 километр жерде біздің ауыл бар, Қос Сейт ауылы.